Әлемдегі ең күшті магнит Франциядағы термоядролық электр станциясына жеткізілді. Ол ақышта жасалған. Оның күштілігі сол ұшақ тасығыш тіркемені тік көтере алады. Магнит жасауға 10 жылдан аса уақыт кетіпті. Айта кеткен жөн, Францияның оңтүстігінде 2010 жылы халықаралық тәжірибелік термоядролық реактордың құрылысы басталған. Сол кезде осы магнитті жасау қажеттілігі де туындады. Ал реактордың ерекшелігі радиоактивті қалдық қалмайды. Халықаралық жобаға Еуродақ елдерінен бөлек Ресей, ақыш, Қытай, Үндістан, Жапония мен оңтүстік Кореяда қатысып жатыр. Жоспар бойынша ол 2026 жылы іске қосылуға тиіс.